Ерекше қажеттіліктері бар адамдарды әлеуметтік жағынан қолдау мемлекет саясатының негізгі бағыттарының бірі. Елімізде қазан айының 2-шінбісі мүгедектігі бар жандар күні болып белгіленген. Айтулы күнге орай бақ өкілдеріне балаларға инклюзивті білім беру және оларды оңалту орталықтарының жұмысы таныстырылды. Бұл облыстық көппейінді балалар ауруханасындағы қамқорлық оңалту орталығы. Мұнда сал ауруына шалдыққан және жүйке жүйесімен тірек қимыл мүшелерінде ақауы бар балаларға медициналық және педагогикалық қызмет көрсетіледі. Орталықта балалардың денсаулығын нығайтуға барлық жағдай жасалған. Білікті мамандар да бар. Үш жылдан бері жұмыс атқарып келатырмыз. Бүгінгі таңға дейін осы мүмкіндігі шектеулі балалар 6000-ға жуық балалар емалды. Локомат деген жаңадан шыққан заманауи жаңа аппаратымыз бар. Бұл басқа региондарда осы Жамбыл облыста балалар ауруханасында бар бізде және Астана қаласында бар. Қазір алыстағы жаңағы Шалғай аудандарынан бұрында Алматы Астанаға барып емалып алса, қазіргі таңда осы біздің Тараз қаласындағы Жамбыл облыстық балалар ауруханасына келіп емалып жатыр. Мұнда ем алу екі кезең арқылы жүзеге асады. Осы уақыт аралығында ерекше балалар гидромассаж, галотерапия, жасанды тұз шахтасы, шунгит бөлмесі, суасты душы сияқты оңалтуға қажетті ем-домды толығымен алады. Біз қамқорашылығы екінші рет келіп жатырмыз. Өте тамаша, менің қызыма ұнайды бәрінесі. Психолог, дефектолог, логопедтері, ЛФК-лист бәр мамандары өте керемет. Білікті дәрігерлер жұмыс жасайды бұл жерде. Нәтиже бар, шүкір, Аллаға шүкір, жақсы нәтиже. Қолына зат ұстап келіп жатыр, уже басын ұстап жатыр. Енді аяғымен жүрмесе де, оған да жетеміз, Алла қаласы нәсіп етсе. Журналистерге таныстырылған келесі нысан Тараз қаласындағы білім бөліміне қарасты психологиялық педагогикалық түзету кабинеті. Бұл кабинет Дара қайырымдылық қорының қолдауымен 2016 жылы ашылған. Қазір мұнда 276 балаға психологиялық педагогикалық қолдау көрсетілуде. Біздің мекемеге туылғаннан бастап, 0-100-тен бастап 18 жасқа дейінгі балаларды қамтимыз. Біздің мекемеге мысалы сөйлеу тілі бұзылысы балалар, есту қабілеті төмен балалар, тірек қимыл аппараты бұзылған балалар және қарым-қатынасы бұзылған, зейіні бұзылған балалар келеді. Баспасөз турында Тараздағы Дара бала аталатын орталықтың жұмысы таныстырылды. Мұнда білікті мамандар заманауи әдістерді қолдана отырып, балаларға сенсорлық интеграция және нейротүзету бағдарламасы сынды оңалту жұмыстарын жүргізеді. Мамандардың сөзінше, соңғы 10 жылда ерекше күтімді қажет ететін балалардың саны артқан. Сондықтан дәрігерлер ата-аналарға балаларға ұялы телефонды ойнауға бермеуді ескертеді. Себебі іс-қимылсыз ұзақ уақыт телефонға телмірген бала ойлау қабілеті тежеліп, түрлі кемістікке әкеледі. Гүлзат Сидуллақызы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.